егін орағын алғашқылардың бірі болып шымкенттік диқандар бастады шаруалар жайдары жаздың әр сәтін қалт жібермеуге тырысып астық оруға білек сыбана кірісіп кетті егістік алқаптарындағы комбайндар жиналған дәнді қамбаға құюда тақырыпты әріптесім нұрлан әлімбаев тарқатып айтады қазір егістік алаңында қызу науқан жүріп жатыр алқаптағы 15 бес комбайн мен елуге жуық жүк көлігіне алатыңнан дамыл жоқ диқандар өнімді жылдағыдай молынан алуға үмітті бірақ баға өте түсіп кетті мынау россияның мен бидай келіп былтыр осы уақыттарда арпаның бағасы 110-120 болған бидай 140 қашын шейін көтерілген еді биыл арпаны 70 теңгеден өткізе алмай жатырық сол сексеннен қарабұлақта қабылдайды деп естіп жатырмыз оларда ақшасын алып бермейді екен сол мана диқандардың сәл сасып тұрған кезі биыл шымкентте 27 мүн гектарға дәнді дақылдар егілген оның тең жартысын бидай құрайды қоян жылы қуаңшылық болды десе де биыл 25 мүн тоннадан астам астық қамбаға құйылады дейді мамандар основной егілгені өздерінің қалдырған парға егілді а, бұлай былай жер жыртып егуге шаруалар үлгермей қалды а, оның есесінде көктемде бізде мал азығы арпа и егілді өнім көлемі ортадан жоғары Түшімі жақсы жалпы 2023 жылы егін шаруашылығы саласына жергілікті бюджеттен 143 миллион теңге қаржы қаралған оған шаруаларға дизель отыны сатып алынып жеңілдетілген минералды тыңайтқыштар берілуде нұрлан Алимбаев, жібек жолы шымкенттен